Баршаларыңызға сәлем достар. Сіздерге бүгін еріннің жарылса мына маскамен жасауыңызға кеңес беремін. Сіздермен бірге болатын пайдалы кеңестер бір арнасы. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Бір қолданғаннан ақ ерніңіз жарылғаны жазылатын болады. Осы масканы қолданған соң дәріханадан бальзам сатып алмайтын боласыз. Маска жасау үшін шай қасық шекер мен шай қасық балды араластырып, ерінге бояу қимылмен маска жасап жағыңыз. Масканы 20 минуттан соң жылы сумен жуып тастаңыз. Одан бөлек, мына масканы да қолдануға кеңес беремін. Алой мен қияр. Ерніңізді нәрлендіргіңіз келсе, алой шырынына үккіштен өткен қиярды араластырып, ерінге жағасыз. Масканы 20 минуттан соң жылы сумен жуып тастаңыз. Бал мен кокос майы. Бал ерінді нәрлендіреді, ылғандырады, әрі бактерияға қарсы күреседі. Бірдей көлемде бал мен кокос майын араластырып, ерінге жағасыз. 5-10 минуттай ұстаған соң жылы сумен жуып тастаңыз. С дәрумені мен бал. Дәруменді жақсылап ұнтақтап алыңыз. Оған шай қасықта таза табиғи бал араластырып, ерінге жағыңыз. Масканы 20 минутқа қалдырасыз. Белгіленген уақыттан соң ерніңізді жылы сумен жуып тастаңыз. Жарылғаны да, қабыршықтанғаны да емделеді. Достар, менің пайдалы видеом сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған пайдалы кеңестер бір арнасы.